Елімізде жер сілкінсе немесе су тасқыны сияқты апаттар болғанда сақтандыру жүйесіне жүгіну керек пе? Бұл көпшілікті алаңдататын сауал екені рас. Мамандардың сөзінше жыл басында Алматыдағы дүмпуден кейін халықтың мүлкін сақтандыруға белсенділігі арта бастаған. Бүгін алып шаһарда әлемнің жетекші сарапшылары бас қосып озық тәжірибесімен бөлісті. Олар ел экономикасы мен халықтың әл-ауқатына үлкен қауіп төндіретін апаттардан сақтандырудың тиімді тәсілдеріне тоқталды. Мәселен, Хауден Ри халықаралық компаниясының өкілі Армин Хаджич Қазақстан үшін жер сілкінісі қауіпін бағалау тақырыбында арнайы зерттеуін таныстырды. Білікті маман халықаралық тәжірибелердің үздігін іріктей келе Қазақстан үкіметіне өз жобасын дайындаған. Бұл бағытта сақтандырудың ұлттық стратегиясын әзірлеу жоспарланып отыр. Жер сілкінісінен кейін белсенділігі артты. Оған дейін өкінішке орай енді болды сақтандырып жүрген адамдар, бірақ ондай қатты қарқынды болмады. Сол тәуекелді сақтандырса, апат жағдай болған кезде сақтандыру ұйымы төлеп береді. Сол төлемін. Біріншіден халықтың сенімділігін арттыру керек, сақтандыру ұйымдарына деген, сақтандыру жүйесіне деген ақпарат толық беру керек. Сол кезде адамдар ерікті түрде өздері сақтандыра бастайды.